Ұлттық арнада. Ашық алаң. Студияда. Мақсат Толықбай. Былтыр оңтүстіктен солтүстікке 6000-ға жуық адам көшіп барыпты. Мен шені бір мақтанып айтатындай көрсеткіш емес. Неге? Бәлкім насихат ашы шығар. Жалпы солтүстікке көшіп барсам, тегін үйге ие болсам, жұмыс істесем, мал санын көбейтсем, егін ексем дейтін азаматтарға қандай жеңілдіктер бар бізде өзі? Және көшіп барған азаматтарды бірінші кезекте алаңдататын қандай мәселе? Ашық алаңда талқылайық, шығармысыздар. Я патша көңілді көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, төменде көрсетілген телефон нөміріне хабарласыңыздар, не болмаса WhatsApp әлеуметтік желісіне жазсаңыздар болады. Тақырыпқа ой қосайық, ат салсайық дегім келеді. Құрметті спикерлер, баршаңызға қош келдіңіздер деймін. Уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге рахмет. Енді жаңа мен басында айттым ғой, 2020 жылы еңбек бағдарламасының аясында оңтүстік пен солтүстікке 1600 отбасы, не болмаса 5800 адам көшіп барыпты, соның 3000-ы еңбекке жарамды дейді. Жалпы енді бір жылда 1600 адам көшіп баруы аз ба бұл? Аз ғой. Мемлекеттік бағдарлама бойынша 1600 адам көшіп баруы аз. Бұның себебі неде болуы мүмкін? Жалпы мынау бұл көші-қон мәселесі ішкі 1600 отбасы деп отырмыз. Иә, нәтижелі жұмыспен қамту және кәсіпкерлік қолдау бағдарламасының аясында жүргізіліп жатыр ғой. Осы бағдарлама қабылданған кезде 2017-ден 2021 жылға дейін 59000 отбасын көшіру жоспарланған. Еркін қоныс аудару. Қазіргі жағдаймен енді мына Еңбек министрлігінің мәліметтері бойынша 27000 адам. Иә, жалпы енді 2017 жылы басталды, қателеспесем, осы бағдарлама. Соның аясында 26000-нан енді астық біз. Иә. А 59000 отбасы деген жоспарға жете алмай келе жатырмыз. Жете алмаймыз. 59000 отбасы дегеніміз орта есеппен 250000-нан жоғары адам деген сөз. Сонда біз әлі 10%-ында орындай алмай отырмыз деген сөз. Одан бұның түрлі себептері бар шығар, әр түрлі себептері бар. Бір жақты айтуға келмейтін, көп себептері бар. Енді ортамызда мына Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің өкілі тұр, Руслан мырза. Жалпы сол солтүстікке көшіп барып, қайтадан қайтып кетіп жатқандар әлі де көп пе, азайды ма? Енді бүгінгі күні жаңа бірінші маусымдағы мәлімет бойынша жалпы солтүстік өңірлерге 28000 адам қоныс аударып, сол жақта қоныстанып жатыр. Енді жергілікті атқарушы органдардың мәліметтеріне сәйкес бүгінгі күні 600 адам осы жаңа солтүстік өңірлерде жерсінбей, ол жерде толыққанды орналасып қала алмай, кейін өздері келген өңірлеріне қайтадан қайтып кеткен жағдайлар бар. Бұл жерде енді бірнеше себепті айтуға болады. Енді бұл жаңағы бәрімізге белгілі нәрсе, солтүстік өңірлерде климаттық жағдайларынан үлкен ерекшеліктері бар. Мысалға оңтүстік өңірдің қысы мен солтүстік өңірдің қысын салыстыруға келмейді. Қысызақ болады ол жақта. Екінші себеп бұл енді инфрақұрылым. Мысалға оңтүстік өңірлерде көп елді мекендер бүгінгі күні газификацияланған деп айтамыз. Солтүстік өңірлерге әлі газ мәселесі жеткен жоқ. Мысалға үйді жылыту үшін жаңа қолмен ошақпен көмір жағып, от жағуға тура келеді. Кейде өз қандастар барып жатады ғой, тілден қиналамыз дейді. Олар да жерсінбей бір қайтып кететін жағдайлар бар. Ондай да мәселелер бар. Сондықтан енді ең бірінші аталатын себептер осы климаттық жағдайларды айтады. Инфрақұрылымдық мәселелер бойынша қиындықтарға тап болғандары. Және де одан кейінгі бір себеп мынау жаңағы отбасылық жеке себептері бойынша кейін қайтуға мәжбүр болған жағдайларды. Енді бүгінгі студияға әдейілеп сол солтүстік Қазақстан облысы сол жақтағы міне Айыртау ауданы жұмыспен қамту орталығының директоры Нұрболат Мергенұлын арнайы шақырып отырмыз. Бір ел қоныстанатын болса да қайтатын болса да бірінші сіздерге барып жолығады ғой. Енді себебін сұрайтын шығарсыңдар, әй не ұнамай қалды, не үшін қайтып бара жатсың деген сияқты. Көбінде қандай себеп айтады? Тікелей жұмыс істейтін сіз ғой енді. Құрметті ағайындар, өзі тікелей жұмыс істейтін иә менмін. Негізі 2019-2020 жылы осы ағайындарға, қандастарға бардық. Түркістан облысына бардық, Алматы облысына жан жақты араладық. Сонда біздің қандастарға айтатынымыз, бізде беретін субсидияларымыз бар, жеріміз бар, үйіміз бар. Негізі өзім ойым осындайда кісі келгенде, бізге ағайындар келгенде өзі өткен екі жыл бойы бізге 123 отбасы келді. Соның ішінде 477 адам. Соның өзінде 199 жұмыспен жұмыс істейтін кісілер. Қалғандары енді сандары оқушылар, зейнеткерлер. Сүйтілмен нақты айта салыңызшы, кететіндер көбінде қандай себеп айтады? Жалақы аз дей ма? Жоқ, кететіндер ауыр айына қатысты. Сол екі семья ғана кетті бізден, қалған ағайындар осы қалып қазір қызмет жұмыс істеп жатыр.
Негізі мен таңғалатын осы жақта, біздің оңтүстік жақта мен өзім бардым, өзім көзіммен көрдім. Ағайындар әр жақта жұмыс істейді. Жер жыртады, капуста егеді, сондай нәрселермен айналысады. Бізге келгенде біздің кем байтақ сондай қынарлы жеріміз бар. Өздеріміз айтамыз, мынау жерді жыртып берейік. 1 гектарды салыңыз. Осыған табыс тендер. Оған көбінесе жоқ дейді. Істемейді. Осы 2 жыл бойы. Сіз барып көріп жүрген Түркістан, Шымкенттегі белсенді азаматтар ол жаққа барғысы келмейді. Олар онсыз енді кәсібін дөңгелетіп отыр ғой. Иә. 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 Барып ең оңай жұмыс тауып бер дейтіндер ғой. Иә, ең оңай жұмыс, иә. Қысқасында айтқанда сондай. Жақсы, Еркінбек мырза, сіз әлеумет танушысыз ғой. Жалпы өзі бір әрбір жердің өзінің бір ерекшелігі болады. Бір салт-дәстүр болады, тілімізде де бір диалект болады, иә. Шығыс, солтүстік, оңтүстік салыстырғанда бір өңірден екінші өңірге барып жерсініп кету өте қиын ба негізі? Негізі жерсініп кету бұл жерде қиын емес деп айту қажет емес. Себебі бұл мемлекеттік бағдарлама болғаннан кейін бұл басында мысалы әлеуметтік танылу тұрғыдан зерттелу қажет болатын. Сол жерде бірнеше фактор бар. Бірінші мотивациялық фактор. Жаңа сіздер айтып отырсыздар, оларға ақша бөлінетін, субсидия бөлінетін басқалары. Яғни мотивациялық фактор ол жақсы болатын болса, ол көбірек берілетін болса, мысалы жаңа айтып отырсыздар, кәсіппен шұғылданды, оңтүстікте, солтүстікте шұғылданбайды дейсіздер. Демек оңтүстікте кәсіппен шұғылданып жатқан адамдарға жеткілікті мотивация берілген жоқпыз біз ана солтүстікке бару үшін. Ана жақта жұмыс жүрген адамдар солтүстікке де жұмыс ретінде барды. Демек оларға кәсіптен дөңгелендіре алмады. Бұл жерде сонда насихат аз ба әлде қолдау аз ба? Бұл жерде біріншіден зерттеу аз. Нақты кімдерді шақырамыз деген бағдарлама дұрыс құрылмаған. Екіншіден мотивация аз. Ағын дейміз, ол жерде жастарды тартты басында серпін бағдарламасымен. Олардың қанша проценті қайтып кетті? 90%-ке жуығы тіптен. Яғни ол жерде контракт дұрыс қойылмаған, мотивация дұрыс қойылмаған. Ал сіз айтып отқан ассимиляциялық мәселе, бұл белгілі бір екі аймақ, барлығы қазақ, барлығы не болуы мүмкін, бір ұлттан бір тілде сөйлеуі де мүмкін тіптен. Бірақ ол жерде туысқандық байланыс бар. Бізде қазақта жақсы дамыған. Яғни көбіндеше өзінің туыстарының аймағында тұрғысы келетіндігі, бала шағасын сонымен бірге баққысы келетіндігі сияқты түрлі факторлар бар. Бағдарлама осының белгілі бір механизмдерін өзгерту керек дейсіз ғой. Механизмдерін мен үшін өзгерту керек, себебі бұл жергілікті атқарушы органдармен ақылдаса отырып, оларға жаңа мотивациялық бағдарлама жасау керек. Яғни мысалы солтүстік өңірде қандай бір акимат не бере алады? Соны оңтүстік аймаққа жеткізу керек. Осындай нәрседен акиматта жасап береміз деп отыр жағдайларды. Кім баруға дайын? Мүмкін Қостанайда басқа болуы мүмкін, Петропавлда басқа жағдай болуы мүмкін. Қостанайда бидай өндірсе, Петропавлда капуста өндіру мүмкін деген сияқты. Құдайберген мырза, депутат ретінде сіз не айтасыз? Мүмкін бұдан да басқа бір факторлар бар шығар бізде. Әрине, мен тек депутат ретінде емес, мен Түркістан облысының тумасы ретінде сол облыста көп жылдар жұмыс істедім. Ол жақтың халқын жақсы білемін. Жаңа мына айтып отқан әңгіменің барлығы дұрыс. Бірақ содан нәтиже шығару керек. Мысалы үшін айтып отыр жаңағы жеке кісілер барғанда олар ол жерде жұмыс істей алмайды. Иә. Дұрыс айтып отыр жаңағы ағайындық бар, ол бәрімізде бар. Ол жерге менің ойымша жаңағы біздің елден капуста егіп тірлігін істеп отқан адам ол жерде не қылады, жұмысын істеп отыр ғой. Біздер осы жерде жұмыс бар ғой, әрине, Түркістанда. Біз бұл жерде сол біздің Түркістан облысынан болсын, Жамбыл облысынан болсын, бұл жаққа іскер азаматтар тартуымыз керек. Іскер, қолынан іс келетін, сонда жұмыс істеп жатқан азаматқа айту керек. Оңайшылықпен бара қоям ма? Жоқ, әрине, енді оған оған ел азаматы ғой ол. Ел ағасы сондай азаматтарға арқасынан қағып, премьер-министр еп болса жаңағыдай осы үкімет басшылары сіздерге осындай бірнеше жігіттерді шақырып алып, сендерге тапсырма, осы елді игеріңдер, осы елді басқарыңдар деп жіберсе, ол артынан ел азаматтарды ертіп барады, іскер азаматтарды ертіп барады. Ол қазір жаңағы елде күнін көрмей жүрген сіздің жаңағы бүгін беретін пасойыңызға болмаса жаңағыдай бір жеңілдікке бола барған адам ол жақта жеке басымен тірлік істеп кете алмайды. Оған сүйенетін қоғам керек. Ол бірісіп, біргелесіп жұмыс істеу керек. Мысалы үшін мал бақса да, басқа қылса да ол жаңағы жем шөбі бар, басқасы бар. Менше дұрыс, қолында капиталы бар. Әрине. Барып байланбай адамға жұмыс бере алатындай. Қолында күші бар. Тіпті керек десеңіз сол жерде бір зауыт, фабрика аша алатындай жағдай бар адамдар бар. Әрине. Ол үшін енді мемлекет тарапынан әрине ұйымдастыра алатын. Үкімет тарапынан, министрлердің өзі айтса, шіркін ана жаққа бар еңбек ет, біз қолдаймыз десе кім бармайды барар еді. Енді оған министр емес, оған премьер айту керек. Премьердің өзі айту керек. Мысалы үшін мен айтайын өзімнің басымнан өткен тарихты. Мен Алматыда банктің директоры болып, Алматының ортасында тұрып жұмыс істегенмін. Мен ешкім қуған жоқ. Сонда мен естігенім осындай бір әңгіме болды. Шардара су электростанциясы құлдырап жатқан екен, соған елбасының тапсырмасы бар. Соны жүзеге асырмай жатырмыз дегеннен кейін мен айтқанмын, мен барайын. Менің елім ол. Сен жаңағы бала шағамды апарамын дегенде таңғалған, көшіп бармақсың ба деп. Әрине,
ol jaqqa koşup bormasa qalay tirlik boladı o? Men ballarım mında, öz mında sol sebepti ol jaqqa östüp azamattardı mına elinde degen qamqorşılığı bar, jağı otanğa degen ayanış nesi bar, jağda tüsünügi bar azamattardı jiberu kerek. Osı qazir bizim Türkistan oblısından burun oblıs maslahat deputat bolğan özüm birge jürgen jigitter olar sol azamattardı ümdastırıp bir emes, eki emes bir ekiş avtobus benen 40-50 adamdı birden köşürüp barıp atkan jağdayın bilem. Öz kölügü menen jağı kömüktesip köşürüp aparıp jaygastırıp kelip jatır. Ol aldın ala sol jerdin jağdayın bilip sol kişi, bargan kişilerin jağdayı bolatın su jağı üy jağdayların bärin kelistirip barıp köşürüp atır. Min sonday da ol jağday bolat. Al eger de jağı jeke basmen barıp sosun ol türtkülük dep aner kıysık müner sınık dep jüretin bolsa tirlik bolmaydı. Arine ötkende prezidentte tapsırma berip aytıp jatır. Eldin nazarı narazılığın memlekettin esebinen istelingen üylerdin köbüsü jağday kötürmeydi. Ana jerden ızınlağan jel mına jerde polı şirip bolmasa töbesine su ağıp atır. Arine ol kıyın bolat. Sol sebepte onun barlığına jergilikte akimşilik köngül bölüp osı kelgen azamattardın jağdayı bolatında jağday tuunduru kerek. Nurbot Murda sözüñizge kosulup keteyin. Osında osı bükül jañağına bir ay burun bizge Şağan gel. Şağan gelgende özü Türkistan oblısından keldi. Özü jeke kasıpkerinden de tastap, tuosun ağayınğa berip, özü akşasımen kelip bizdiñ Imantauğa üy soğıp atır kazırğı waqıtta. Soğıp, sosun... Arasında osunday bir kasıpkerler de bar deysiz ğoy. Bar, kazırğı waqıtta sol tuusqandarın 3-4 semiyasının janına alıp, jer alıp, kazır sol тиршлик жасап атыр. Осылай. Я, Кудай берген ой деген бар, кешіріңіздер. Аурай деген ол проблема емес. Біз қазақтың баласымыз, оңтүстікте өскен, Самарқанның жанында өскенбіз. Маған да айтқан, Алматыдан келіп сен Астанада тұра алмайсың деп. Бекер сөз оның барлығы. Тұрып кеттік қой. Біз Забайкальеде 60 градус суықта да жүргенбіз. Ал енді қазір мына Бухарадан көшіп келген біздің қандастарымыз, мен өткенде барған кезде солтүстік Қазақстанға аралап көріп қайттым бір жерді. Бухарадан көшіп келген біздің қандастарымыз жап-жақсы өмір сүріп жатыр. Әйел кісілер, мүмкін апалары бір-бірін жиналып, інілерін әкеліп, елді сонда тартып жұмыс істеп жатыр. Ешқандай қиыншылықты айтып жатқан жоқ. Егер де ерінбей жұмыс істесек, бәрі болады. Елім деп келдім ғой мен деп, жаңағы осы бергеніне шүкір деп соған әрекет жасап жатыр. Ал енді жаңағы іскер азаматтарымыз барса, олар ұйымдасып, бірін-біріне қол ұшын беріп, бірі қиналған кезде бірі қолдайды. Мысалы үшін жаңағы мал бақса, басқа тірлік істесе, үй салғанда да біздің жақтың азаматтары асарлатып көмектеседі. Мына жақын осы қояндыда ма мен жақын жерде көрдім су басқан кезде. Жан жақтан кісі жиналған кісілер өкінішке орай бір бастары бірігіп шығып бір қоғам үшін, орталық үшін бір жаңағыдай осы өздерінің жағдайы үшін де істейтін жұмыстарды ұйымдасамайды. Ал біздің жақтың азаматтары барса, олар үлкенді тыңдап ұйымдасып кетуі әбден. Сіз айтқандай сол оңтүстіктен солтүстікке көшіп барып жаңа үй алып жатқан азаматтар осы үйдің сапасына байланысты шағымы көп болып жатыр. Халық не дейді? Осы жерде бір қысқаша сюжет көріп алайықшы, сюжет көріп алайық. Сол сайын жалғастырамыз. Оңтүстіктен солтүстікке көшкен отбасының баспанасы. Едені дұрыс салынбаған, асты көгеріп жатыр. Қабырғасы да үлуде. Ал қар түссе, олар үйде қалың киімімен жүруге мәжбүр. Тіпті қатты аязда дәретханада түнеуден басқа малдары болмаған. Бұл санузел бөлмесі. Міне, мынадай канализацияның трубасы тұр. Міне, мына жерде аборат бар. Пештің абораты. Дымоход. Сол есікті жауып, жылынып осы жерге жатып, кішкентай бөлме ғой, тез жылынады. Қаз қатар тізіліп көздің жауын алатын мына үйлерде еңбек бағдарламасы бойынша салынған. Құны 7 миллион теңге. Су жаңа үйлердің сапасы сын көтермейді, тіпті сыр бере бастаған. Өз әрекеттерін өздері жасап жатыр. Мұнда мемлекеттің бағдарламасы болғаннан кейін тек қана үй салып береді, қоршап береді шарбақпен. Болды. Басқа жөндегідей ақшалай көмектен басқа материалдық көмек жағынан осы тек. Жалпы биыл оңтүстіктен солтүстікке квота бойынша тағы 700-ден астам отбасы көшіп келеді деген жоспар бар. Бұл шамамен 2535 адам. Бұл енді мына Аққайын ауданындағы жағдай. Тек бұл емес, енді президент Қасым Жомарт Тоқаев солтүстікке көшіп барғандарға беріліп жататын үйдің сапасын тексеруді тапсырған еді. Ол баста
Buğan türtkü bolğan, siz gelip oturğan osı Ayırtau ауданындағы тұрғындардың шағымы болатын қазғалай сапасын тексеріп жатсыздар ма? Жалпы бұл шу қайдан шықты өзі? Қазіргі уақытта енді өткен жылы қыстың алдында бюджетке салынған ақша негізі құрылыс бөлімі үлгермей қалды. Енді қыс келіп қалды. Қазіргі уақытта мамырда бәрін түзедік. Жол бар. Осындай енді жағдай бізде жоқ біздің ауданда. Оны бәрін түзедік. Қазіргі уақытта кісілерге су кіргізілді үйге. Өзі канализацияның несі бар бәрі. Бүкіл атпоттары жақсы. Қазіргі жағдайлар жақсы деп айталам. Мен енді осы жаңа көріністі жергілікті аудан басшылықтарына айтарым. Мына үйлердің түбін қазып, фундаментін тексеріп көрсін. Фундамент жоқ. Ол жерде. Ол жерде изоляциясы да жоқ. Бұны өзі қабылдап алатын мың сапасын. Әкімдік қой. Әкімдік қой. Жауапты біреу болу керек қой. Кім жауапты айналып келген? Маман емес қой олар. Маман емес. Жақсы маман жұмыс істемейді әкімшілікте. Олар маман емес. Ол жерде оны қабылдауды мемлекеттік комиссия қабылдау керек. Оның ішінде мамандар болу керек. Біздер осы өндірісте істеп жүріп талай бәлені көрдік қой осындай нәрселерді. Сондықтан мына жағдай үй осылай. Ал енді жаңағы әкімшілікте істеп жүрген азаматтардың бәрін кінәлей беруге болмайды. Олар көбінесе түсінбейді де олар. Хабарымыз жалғастырайық. Тұрғындар наразылығын көрдіңіздер. Солтүстікке көшіп барған үйлер сапасыз деп жатыр. Енді бір нәрсені тамырына үңілейікші. Бәрі қымбаттап жатыр. Мына құрылыс материалдарын айтпағанда мына соңғы бір аптада көрсеткіш көріп отырған шығарсыздар. Қойдың еті 3000-ға шықты, сәбіз 400, картоптың бағасы қазір оны 400-ге таяп қалды. Енді 2017 жылы белгіленген баға 7 миллион дейді. Құдай берген аға, шын айтыңыз, дәл қазіргі мына бағамен сол 7 миллионға сапалы үй салу мүмкін бе? Мүмкін емес қазір. Сапалы үй салу мүмкін емес. Ол енді проект 17-ші жылы бекітілген болса, ол материалдың бәрі сол заманда. Қазір бағаның бәрі өсіп кетті. Сондықтан қайта қарап, сол жаңағы демеулеу ауылды жер болған екен, оған тасымалдап апарудың өзі проблема. Құрылысшы табудың проблема. Сондықтан соның бәрін еске ала тұра, сапалы үй салып беру үшін біз сметаны қайта қарап шығуымыз керек. Жақсы, Қайрат мырза, сізде көп болса, көтеріп жүрсіз ғой мәселені. Үй беру жөніндегі процедура былай. Бағдарламаға сәйкес үйді мемлекет салып бермейді. Жұмыс беруші салады. Солай ғой бағдарламаға сәйкес. Жұмыс беруші салады 7 миллион ішінде. Сосын мемлекет қабылдап алып, ақшасын береді. Бұл жерде көрдіңіздер, үлкен келіспеушілік тұр. Жұмыс беруші деген ол енді сол сондай үлкен жұмыс беретін бизнесмендер жоқ. Жұмыс беру салып беретін болса, оған қандай да бір міндет қоюға әкімдіктің бір құзыреті жетеді ме оған? Қабылдап алатын әкімшілік. Көрдіңіз бе? Бұл жерде қабылдап алған әкімшілік үйдің сапасын көріп, тексеріп барып, сосын пайдаға қабылдап алу керек. Бұл жерде үлкен екі жақты үлкен проблема тұр. Сондықтан жаңа айтып отырғанымыз екінші мәселе оңтүстіктен солтүстікке көшірген ағайындардың ұйымдасып өздерін араластыру. Бұл мәселе жүйеге қойылу керек. Өйткені әкелді, кіргізіп тастады, үйді қабылдап тастады, мемлекет ақшасын төлеп тастады. Енді міне жауап беретін адам жоқ шығылатып жүр. Яғни өте күрделі мәселе. Бағдарлама аясындағы жағы механизм туралы толықтырып айтсам, бұл жерде бағдарлама аясында әріптестер ағалар дұрыс айтып жатыр. Мемлекеттік бағдарлама шеңберінде тұрғын үй құрылыс жұмыстары жүргізілмейді. Яғни осы жергілікті тұрғын үй нарығынан дайын үйлер сатып алынып, кейін мынау келіп жатқан қоныс аударушыларға жалға берілетін үйлер ретінде үйлестіріледі. Яғни бұл жерде жағы жергілікті атқарушы органдардан келіп жатқан әріптестер мүмкін растайды сөзімді. Әкімдіктің мәліметтеріне сәйкес сатып алу келісім шарттарында техникалық сипаттамалар бар. Осы жерлерде тұрғын үйлердің сапасы бойынша бірқатар талаптар қойылған. Және де кепілдік мерзімдер қарастырылған. Қазіргі уақытта енді кемшіліктер анықталып жатыр ғой. Осы үйлер сатып алынған мерзімнен бастап 2 жыл уақытқа дейін бұл үйлердің кепілдік мерзімдері бар. Енді қазіргі уақытта осы кепілдік мерзімнің шеңберінде бұл проблеманы шешу қандай тиімді жолдар бар? Бір ауыз. Бұл бағдарлама мысалы жаңа тағдай. Үй мәселесін айтамын, сапалы. Нәтижелі жұмыспен қамтудың бағдарламаның шеңберінде жүріліп жатыр. Көрдіңіз бе? Бұл жалпы қоныс аударушылардың үлкен проблемасын шеше алмай тұр. Бұл үшін егер біз оңтүстіктегі солтүстіктегі жағдайды шешеміз десек, жұмыспен қамтимыз десек, немесе оңтүстіктегі жаңағы жұмыс күші адамдарды былай тарту үшін жеке бағдарлама қабылдану керек. Сонда ғана оның ішінде тетіктер нақтылы болады. Өйткені бұл жерде адам тағдыры тұр. Нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы көбінде жергілікті халықтарға бағытталған. Жаппай кәсіпкерлікті қолдау және нәтижелі жұмыспен қамту. Енді көрдіңіз бе, көшіп келген ағайынға үй беру, оған адаптация, бейімдеу, олардың жағдайларын шешу мәселелері ол бағдарламаның ішінде қарастырылмаған. Көрдіңіз бе, сондықтан бұл жерде
негизи жеке бағдарлама қабылдану керек, немесе бағдарламаны кеңейту керек. Жақсы. WhatsApp әлеуметтік желісінде мына толас сұрақтар келіп жатыр. Оны ашып қойыңыздар WhatsApp-ты. Енді барлығын оқып шығу мүмкін емес дейді. Ассалаумағалейкум дейді. Мен жасым 37-де, Түркістан қаласында тұрамын дейді. Мен жеке кәсіпкермін. Егер мен солтүстікке барсам, әрине жалғыз емес, 3-4 семья болып дейді. Өз бизнесін бол жақта дөңгелетіп алып кетемін, бірақ үкіметтің салып берген үйіне көңілім толмайды. 5 ұл қызым бар, айтарым, ол жаққа барғанда өз қалауымда үй салып алсам барар едім дейді. Өзім қалауым бойынша үй салып алдым дұрыс дейді. Болады ғой. Олар сол жаққа артынан соны есептеп ақшасын берсе дейді. Иә, ондай бағдарламада қарастырылған осындай бағдарламада ол үйді салып өзі соғып, содан кейін ол үйді үкімет сатып алады. Ну, сатып алғанда бізде енді бағдарламада 5 жыл келімсіз шарт болады. 5 жылдың ішінде 5 жыл өткеннен кейін өз атына аударылады. Бұл жерде көшіп келген тұрғындарды жаңа қоныс аударушыларды тағы бір осы тұрғын үймен қамтамасыз ету бойынша тағы бір механизм. Бұл мысалға келгеннен кейін осы жергілікті жерден өзіне ұнаған жақсы тұрғын үй тауып жатса, мысалға мына кісі енді 5 балам бар, бала шағам бар деп жатыр, өзі болса, мысалға жұбайы болса, қалауымдағында үй салып алсам дейді ғой. 7 адам бар. Мысалға биылғы жылдан бастап мынау көшіп келгендерге бір реттік беретін жәрдемақының мөлшері 204 мың теңге, екі есеге ұлғайтылып 70 айлық есептік көрсеткішке дейін. Яғни адам басына 204 мыңнан теңгеден ақша алсақ 1,5 миллион теңгеге жуық қаражат. Және де мысалы көшіп келіп мысалы үй жалдайтындай жағдай болып жатқан азаматтарға 12 ай бойынша ай сайын мына үйді жалдап тұруға бағдарлама аясында қаражаттар, субсидиялар қарастырылады. Егер үй алатын болса, осы қаражаттың барлығын бір реттік төлеммен бір мезетте алуға мүмкіндігі бар. Сонда енді орташа есеппен жаңа келген елді мекенде бір жалға алудың құнын 60 мың теңге дейтін болсақ, 12 айға бұл да бір 800 мың теңгеге жуық қаражат. Яғни бір реттік қоныс аударып келген отбасылар, мысалға алып қарайтын болсақ, осы отбасы 2 миллион теңгеге жуық қаражат алып, мысалы үй алуға арман қарай пайдалануына болады. Жақсы, тағы да тоқталатын боламыз. Нұрболат мырза, мынау сізге бағытталған сұрақ сияқты. Сәлем, мен солтүстікке Айыртау ауданына көшіп бармақшымын дейді. Сіздің ауданды айтып отыр. Бірақ алғанда жұмыша қалай болады? Осы айдың аяғына дейін көшіп барам. Айыртаудан келген ағаға қалай байланыссам екен дейді. Ол мен телефоным өзі Түркістан облысында болса, біз жұмыс қамту орталығына бәрін ұстадық. Қазіргі горячая линия дейді ғой, бізде өзі жұмыс орнында телефон бәрі алады. Звондасамыз. Қазір ол аға енді мен өзім түсініп тұрмын, кім екен бізге WhatsApp жазған. Онымен хабарласамыз. Жұмыс бізде бар. Ну, мамандығын көру керек. Қандай мамандық? Қандай мамандыққа сұраныс жоғары бізде қазір? Бізде қазір район бойынша бізге жұмыс қол керек, жұмысшылар керек, тракторшылар, сварщиктар, электриктар, машинист, тракторист сондай вот. Жұмыс қол жұмыс. Ондай не қалай шет? Жоғары біліммен ондай бізде де бар. Бізге қазір кісі жетпей жатыр. Мынау қазір бүкіл солтүстік Қазақстанда үлкен стройка жүріп жатыр. Ол строительдер керек. Қазір құрылыстар керек дейсіз ғой. Сол тракторшылар қазір барлық өңірді табудыңыз қиындап бара жатыр бізде. Қиындап бара жатыр. Қазір солтүстік емес. Мәке былай ғой, бізде әлеуметтік зерттеу болды. Осы солтүстік, Қостанай, Шығыс, осы Қарағанды өңірлерінің барлығын зерттелді. Сол кезде бағана айтыпсыз ғой, қандай проблемалар, ең басты проблема. Ең бірінші проблемаға ол ешқандай табиғатты басқасын қойған жоқ. Бұл проблемаға жергілікті әкімшіліктің дұрыс жұмыс жасамауы деген проблема болды. Ең бір немқұрайлығы. Екіншісі көршілермен қарым қатынас дейді. Үшіншісі тілдік мәселе. Төртінші барып жаңа табиғаттың қиындығы деген мәселені қойды. Яғни бұл статистикалық нақты деректермен әлеуметтік зерттеу бойынша. Жаңа ағамыз айтып отыр ғой, үй салып беруге ол үйін салып алса мемлекет сатып алады деп. Ол кісінің сұрап отырғаны бірінші маған субсидия ретінде ақша берілсе деген сұрақ қой. Бізге оларға мысалы субсидия ретінде ақша берілмейді. Өз ақшасына үй сатып алған жағдайда ғана мемлекет сатып алады. Ал ондай ақша адамдарда жоқ қой. Бағана ағамыздың айтып отырған мысалы 1,5 миллион ешкімге жетпейді. Фундамент құюға жетпейді. Сондықтан мысалы оның дұрыс механизмі құрылу керек. Нақты сметасы жасалу керек. Қанша ақша бөлінетіндігі және мысалы екі қошқардың басы бір қазанға сыймайды ғой. Осыны не әкімшілік, не еңбекпен әлеуметтік қорғау министрі екеуінің біреуі ғана жауапты болып, соны қабылдап алып, басынан аяғына шейін жеткізу керек. Себебі мысалы үй салынады, үйдің сапасын тексеретін кім? Біреуі акиматқа итереді, екіншісі еңбекпен даму министрлігіне итереді. Бір бірін итеріп жүрген кезде ана үйдің тоз топалаңы шығады былайша айтқан кезде. Нақты жауапкершілікті бір органды ғана бекіту керек, сметаны дұрыс жасап қою керек. Және мысалы мамандықтар деп жатырмыз ғой, сол кезде қай өңірде қандай мамандықтар қажет етіледі, соның нақты списігін мысалы жаңа тракторшылар дейсіз де, тракторшылардың көбі мысалы әлеуметтік желіде немесе басқа жерде отырмайды. Оны барып үгіт насихатын жүргізу керек оларға. Оны еңбек күші қажет болған жағдайда.
жақсы осы мына бір мәселеге басын ашып алайықшы. Мына оңтүстіктен солтүстікке дейміз ғой. Оңтүстік десек айналып келіп сол Түркістанды айтамыз, Шымкентті айтамыз. Мына тізім қаз оғайып жатыр ғой, иә. Астана мен Алматы да бар дейді, рас па? Астана мен Алматы бар. Оңтүстік қай өңірлерді айтамыз біз қазір? Анықтаудың критерийлері бар. Бұл ең бірінші мына соңғы 10 жылдықтың ішінде мына осы өңірдің халқының саты кем дегенде 2%-дан көп өсім болатын болса, халықтың саны осы өңірлер шығу өңірлеріне қосылады және де мына өңірдің орташа халықтың тығыздығы 6 адамнан асатын болса 1 шаршы километрге. Негізгі өңірлерді айтып өтіңізші, көрерменге түсіндіріп. Енді бұл жерде Маңғыстау облысы, Қызылорда облысы, Жамбыл, Түркістан облысы, Алматы облысы және де мына 3 қала үлкен Шымкент, Алматы, Нұрсұлтан қалалары осы шығу өңірлеріне кіреді. Тізім ұлғайып тұр ғой. Солтүстік қоныс аударушыларды қабылдайтын солтүстік өңірлер енді бұл Шығыс Қазақстан, Ақмола облысы, Қостанай, Павлодар, Солтүстік Қазақстан облыстары анықталған. Меніңше дұрыс сияқты, Астана мен Алматыда қосқан. Өте дұрыс болған екен, да, ол. Мен бір нәтиженің бір куәсі болдым. Мысалы, Нұрсұлтан қаласынан бір жас семья көшіп барған. Иә. Тайынша ауданына. Ол соншалықты іскер, өзі сол жерге барып мал шаруашылығын басқарған. Одан кейін сонда сол ауылға монша салған, одан кейін жаңағы автомойка салған. Енді қазір 10 неше семьяны алып барып отыр, орналастырып жатыр. Яғни іскер адамдар бару керек деп жоқ, мына депутат мырзаның айтып отырғаны өте дұрыс. Өйткені ауданның әкіміне, немесе аудан әкімінің орынбасарына сол оңтүстіктегі халықпен жұмыс істеп жүрген адамдарды қойса, олар лег-легімен апарады. Сосын ол жауап береді оған. Көрдіңіз бе? Сондықтан кейбір жағдайда мысалы жергілікті әкімшіліктерде түсінбеушілік жағдай өте көп болады. Көшіп келген ағайынға басқаша көзқараспен қарайтын жағдайларда болады. Менің өзімнің халқым жұмыссыз отыр, өз халқым сусыз отыр, отынсыз отыр. Саған мен қалай жасаймын деген сияқты ішкі дүниесінде ішкі дүниесінде қайшылықтар өте көп туындайды. Ал сол адамдарға қарсы кәсібиелер шақыру үшін оларға да кепілдік болу керек. Кепілдік болу керек. Айтқандай, премьер-министрдің деңгейінде айтылу керек бұл дүниелер. Және біз әлемнің бір танымал университеттердің кампусын Қазақстанда ашамыз деп жатырмыз. Неге соны мысалы үшін солтүстік өңірді ашпасқа? Дұрыс айтасыз. Бәрі бар еді жастар. Қазір міне әлем деңгейінде университеттің де филиалы ашылды деп. Иә. Жастардың қалай ашылмай айналды? Қазір солтүстік Қазақстан облысына 2 миллиард бөлініп жатыр 2025 жылға дейін. Ол 2 миллиардты кім игереді? Халық игереді, адам игереді. Соған кәсіпкерлердің қолына беру керек. Олар сонда жеңілдіктер көрсетілу керек, субсидиялық. Яғни жаңағы әріптесіміз айтып тұрғандай, бір адамға берілген 1,5 миллион ештеңе шешпейді. Бірақ кейде ойлаймын, біз насихатшыға аз шығар. Сіз мысалы үшін келіп отырған Айыртауда табиғат қандай керемет, мен өзім көргем, бірақ ешкім білмейді оны. Ой, керемет. Негізі соны ол программа, ой, нені көрсетіп жатырмыз. Жаңа қосып жерейм, кәсіпкер дейсіз, бізде өзі ауданның орталықтан 35 километр жұмысшы деген ауылымыз бар. Соған бір ағайымыз келіп 5 малынан бастады, 2 жылдың ішінде 50 басқа дейін шығарды қара малын. Қазіргі уақытта ағайын, екі ағайын келді жанына, кәсіпкер де емес, жай адамдар, біздің қарапайым азаматтарымыз. Осындай жұмыс істейтін малға қолайлы ма жалпы өзі? А? Сіздің өңірлеріңіз мал бағуға? Мал бағуға, иә, бізде бар. Жайылым жерлеріміз бар. Мен батысы қуаңшылық көп болады, соны салыстырмалы деп айтып жатырмын. Кешіресіз, сіздің қызметіңізді білмейді екенмін. Аудандық жұмыспен қамту департаменті директоры. Енді жаңағы айтып отқан бағдарлама барлық жерде бар. Үйін салса, акимат кейін қабылдап ақшасын береді деп. Бірақ көп жерлерде сол акимат ақшасын ертеңменен жылдап бермей жүрген жағдай бар. Мысалы үшін мен сізге айтайын, сіз аудан әкімімен ақылдасыңыз. Мен өткенде енді облыстың әкімімен кездестім. Облыста, солтүстік Қазақстан облысында көп жақсы жұмыстар жасалынып жатыр. Егер де мысалы үшін біздің елдің азаматтары бір 30 шақты семья бірігіп баратын болса, олар сол біз айтайық, бірігіп 5 үй салып, 5 үйдің ақшасын біткен күнде төлей аласыздар ма? Төлей. Ол сол төлеген күннен бастап ертеңде тағы 5 үйді бастайды. Сөйтіп жазымен олар 3 айдың ішінде, 4 айдың ішінде 30 үйіңді салып береді. Жоқ, ол қаражат қарастырылған қазір. Соған дәлелдеріңіз бар ма? То есть соған кепілдіктеріңіз бар ма? Бар ол дәлел. Соны мен ұйымдастырайын соны. Өйткені біздің жақта құрылыс компаниялары бар, сол жұмыстарыңызды барып өздері өз адамымен өз ақшасына салып беретін жағдайы бар жігіттер бар. Біз естіген біраз елдің құлақ елеңдеп отырған шығар. Жарайды, бәрін тастап солтүстікке көшіп бардық. Бізде қандай ынталандыру бар, қандай жеңілдік бар деген сияқты. Экранға шығарыңыздаршы дәл қазіргі біздегі мына ынталандырудың тетіктерін. Мінекей, бірінші кезекте отбасының әр мүшесіне 70 айлық есептік көрсеткіш 204.190 теңге жәрдемақы беріледі дейді. Дәл қазір жағдайда беріліп жатыр ма осы? Қазіргі уақытта беріп жатыр. Яғни 5 адам болып көшіп баратын болсаң отбасы мүшелерін
Бриеттик миллион тең каласын ягъни. Бриеттик каражат бул бриеттик көмек алат, я. Ар мүшөсүнө берилет, ар балага. Ар бир адам басына, ал жасына, жынысына башка да бир критерийлери жок. Каз жүзөк асып. Отбасында канча адам бар? Ар адам. Мен каз баары тасып фолскко көчүп барып, неше күндө алалам болсуна? Багдарламага квотага енгенден кийин 2-3 күн. 2-3 күндүн ичинде уже жумуш менен камтуу орталыктары каражатта аударат. Түшүнтө, экинчиде жалга алынган баспана акысын төлөөгө акшалай көмөк дейди. Бараса бия эшкүлгө бирден баспана берген. 1 жылдын көлөмүндө баспана жалдап туратын болсо, 1 жыл 1 жылдын көлөмүндө 12 ай бою отбасына мынау баспана жалдау боюнча чыгымдары, коммуналдык төлөмдөр боюнча чыгымдарын субсидиялайт. Энди бунун мөлшери 43 мыңдан 87 миң теңгеге дейинги аралыкты курайт. Жакшы, ауылга барганда ай сайын жардам макы дейт. Бул кандай сонда? Баргандарга. Кандай мөлчөрдө болот ал? Ауылга баргандарга дейт, ал жерлерге. Одан кийин отбасында кемде бир адамды жумушпен камтып, тургун үйдү жалга алуу боюнча берилетин жардамакын айтып жаткан чыгар. Бул жерде калалык жерге көчүп келгендер менен аулдук жерлерге көчүп келгендердин арасында мына ай сайын үй жалдауга беретин субсидиялардын мөлчөрү ар түрлүү болот. Өйткөн энди калалык элди мекендер менен аулдук элди мекендер менен калалык жерлерде энди тургун үйдүн баасы да немесе мына жалга алуунун баасы да бул арасында үлкен айырмашылыктар бар экени белгилүү. Мүмкүн сол нерсени жазган чыгар. Эми мына мал багам десеңде эгин чарбачылыгы менен айналышып келетиндерге жер берүү дейт, бизнес ачкысы келетиндерге төлөм пайыз менен несие берүү дейт. Булай карасаң энди бағдарлама жаман эмес сыякты. Бирок неге энди элдин ыкласы аз болуп жатыр көчүп барууга? Не насихат аз? Не болмаса осы бағдарлама осы күйүндө жүзөгө ашпай жатыр деген сөз. Бул жаңы айтып отурган сондай өйткөнү мынау мен бул жерде бағдарлама жаңы насихат аз немесе жаңагы бағдарламаның максаттары толық орындалмай жатыр дегенмен толық келісе алмаймын. Өйткені бізде мысалға жыл сайын осы қоныс аударушыларды қабылдау бойынша солтүстік өңірлерде квота бекітіледі. Бұл жерде енді көшіп келген азаматтарға мысалға жұмысқа орналастыру мүмкіндігі бар, немесе тұрғын үй тауып беру мүмкіндігі бар. Осы мәселелерді ескере отырып, жаңа қанша адамды қабылдап, жағдай жасай алады, соған қарай отырып өңірлер квота бекітеді. Министрлікке ұсыныс беріп квота бекітеді. Осыған сәйкес мына субсидиялар бойынша шығындар есептеліп, бюджеттен қаржы қарастырылады. Енді бүгінгі күні осы 4 жылдан астам уақыттың ішінде жалпы 28 мың адам көшіп барып қоныстанып жатыр. Енді квота орындалмай қалған, бұл енді өткен жылы пандемияға байланысты квота толық игерілмей қалған жағдай болмаса, қалған уақытта жылма-жыл мынау бекітілген квота бойынша толкунда тургундар солтүстүк өңүрлөргө көчүп, коңсо аударып орналасып жатыр. Сенат депутаты Айгүл Капарова мына бир сөзүн окуп бергим келип отур. Мына эмгек бағдарламасына катышты бир сын айтып да. 3 жылда солтүстүк Казакстан облусуна деп 5 миңден астам адам коңсо аударса, эсесине 10 миңдай тургун көчүп кеткен. Сондуктан коңсо аударуучуларга бюрократиялык кедергисиз жер учаскелерин берүү, коңсо аударуучуларды коңстандыруу үчүн жеңилдетилген несие берүү, бир терезе кагыйдасы боюнча коңсо аударуучулар тууралуу деректердин бирыңгай автоматтандырылган акпарат жүйөсүн енгизүү кажет дейди. Яғни жер алуудың өзү оңой эмес дейт. Бюрократиялык кедергилер көп дейт. Я бул маселе жөнүндө толуктуруп айтсам, кедерги көп. Бул жерде мындай маселе бар да, мисалы бағдарлама боюнча 5 жылдың ішінде 59 мың отбасын көшіру керек болған. Яғни бұл қандай негіз мақсатпен осында жоспар жасалды? Ал енді қазір неге квота бойынша 5 жыл бойында 27 мың адамды көшіріп отырмыз? Сондықтан яғни бағдарламаның қаншалықты нәтижелі болуы осымен есептелу керек. Хабарымызды жалғастырайық, Қайрат мырза, ары қарай айта берсеңіз болады. Сөзіңізді бөліп жердім ғой. Яғни демек мынау 59 мың отбасын көшіру керек болса, қазір 59 мың адамға да жеткізе алмай отырмыз 5 жылдың ішінде. Сондықтан бұл бағдарлама қандай есеппен жасалған деген үлкен сұрақтар туындайды. Екінші мәселе халықтың ондағы демографиялық жағдайы. Солтүстік өңірлерде соңғы 5 жылда осы бағдарлама қабылданғаннан бері көші-қон сальдосы 70 мың адаммен кеміп тұр. Минус 70 мың адам. Сонда 27 мың адам барды, 50 мың адам көшіп кетті. Сонда қандай нәтиже табамыз бұдан? Чын мәнісінде мемлекет үшін жергілікті халық маңызды. Жергілікті халық ештеңе сұрамайды. Сонда өмір, сонда өскен ұрпағын өсірген. Ал біз барамыз да ана адамды көшіріп жіберіп, үйін сатып алып беріп, ана адамды қоныстандырамыз. Ал адам жаңадан келген, ол талап етеді. Үйім дұрыс емес. Жұмысым жоқ. Байырғы тұрғындардың арасында. Иә, вот сондықтан. Ұзғұлттар ма? Бұл мәселені. Демографиялық деп айтатырмыз ғой. Көшіп кетіп жатқандар деген негізі жаңа сәлдө кішкене дұрыс айтылған жоқ. Бұл әлем тұрғындары қарайтын болсақ, сәлдө 7% асқан жоқ әлі. Көшіп кетіп жатқандардың саны бойынша. Көшіп кетқандар кімдер?
Bular көбүндө кайда көчүп кетти? Эсенге, Ресейге, Украинага көчүп кеткендер. Ягъни бул орус улутунун азаматы, немистер, ошол жерде украиндар, казактар, казактар, баран ичинен казактар да бар, анда жоктой болмайт. Өтө көп славян калктар. Көбүндө славян калктар. Сол салдоону дурусунан баштап. Жаштар көп эсиресе, э? Окууга кетип жаштар көп окууга кетип. Калктар жүрөк кой бул жерде. Орус тура ма, казак тура ма, калк туру керек бул жерде. Босап калыптыр. Мектептер бос калды. Мисалы орта мектепте bir мектепте 12 бала окуйду. Жасыратын жок, көп деген ауылдарды со мектеп гана ұстап отыр қазір. Ал мектеп жабылса биттен ауыл жойылды. Бітті. 12 бала окуйду, 18 жұмысшысы бар. Сондай мектептер бар. Солтүстік Қазақстан облысында. Қосып жерейм, өзі Айыртау ауданында 38 мың халқымыз бар. Оның ішінде 17 мың орыс славян халқы, 14 мың қазақ халқы, қалған енді басқа ұлттар. Енді мәселе жаңа ағайымыз сөйлегенде бұл бағдарлама бойынша қазақтандыру. Шекаралар қазір мынау не граница ғой жан жақта. Қазақтарды осында біздің солтүстік Қазақстанға көшіру сол мәселе көбінесе. Бұл енді ұлттың қауіпсіздік мәселесі ғой. Енді соңғы қарап отырсаңыздар 5 жылда 700-дей ауыл жойылып кеткен. Біз ешкімді ауылда күштеп ұстай алмайсың. Кімді күштеп ұстайсың ауылда? Ол үшін жағдай керек. Жандай мотивация, жандай өндіргәсіп керек, өндіріс керек, инфрақұрылым керек. Қауіпсіздік мәселесі бірінші кезекте маңызды ғой, солай емес пе? Енді бағдарламаның мақсаттарына туралы кішкене толығырақ тоқталатын болсам, жаңа да бір айтып отырдым. Енді оңтүстік өңірлерде тығыз орналасқан халық болғаннан кейін, мысалға бәсекелестік жоғары, жұмыс таппай, жұмыссыз деп жүрген кісілердің саны көп деп. Енді жаңа мына кісі де айтып өтті, әріптесім. Солтүстік өңірлерде мына жұмысшы қолдары жетпейді дейді, жұмысшы мамандықтары жетпейді дейді. Енді бағдарламаның негізгі мақсаты осы солтүстік өңірлердегі жұмыс берушілердің мына жұмысшыларға деген қажеттілігін қанағаттандыру, яғни еңбек ресурстарымен қамтамасыз ету бағдарламаның негізгі мақсаты. Енді мына жерде жаңа айтып отқан мына үлкен глобалды деңгейде, болмаса ел деңгейінде мысалға мына көші-қон мәселесін шешу үшін менің ойымша бұл енді экономикалық мәселе. Мысалға Алматы қаласы болсын, Астана қаласы болсын, халықтың саны жыл санап өсіп келе жатыр. Бұл не үшін? Өйткені бұл жерлерде жалақысы жақсы, инфрақұрылымы жақсы, жұмыс орындары бар, көптеп құрылып жатыр. Немесе үлкен кәсіпорындардың барлығы осы жерде. Сондықтан бұл жерде енді солтүстік өңірлердің мысалға табиғи түрде халық көп қоныстанып, осы оңтүстік өңірлерден үлкен миграция болу үшін менің ойымша солтүстік өңірлерде мынау өндіріс орындарын құру, жаңа жұмыс орындарын құру бойынша мысалы бірінші кезекте экономикалық мәселе болу керек. Сондықтан енді бұл бюджет есебінен біреуге ақша төлеп, болмаса үй алып беріп, болмаса басқа мәселе қылып отырып, мұндай үлкен проблеманы шешу менің ойымша бұл мүмкін емес. Дұрыс айтасыз. Бізге кешірім сұрайм, хабарласқан көрермен бар екен, бір қоңырау тыңдап алсақ. Қосыңыздар эфирге. Қайырлы кеш. Саламатсыздар ма? Сәлеметсіз эфирде сұрақ жолдай беріңіз. Бүгінгі мен қояйын деген сұрағым, отбасымызбен біз жолдасымыз екеуміз мұғалім едік. Мұғалімдерге ол жерде солтүстікке барған жерде мысалға жұмыс табылады ма? Мектептерден отбасымызбен толық көшіп барсақ. Шымкент қаласынан хабарласып тұрмын. Жақсы, біз жұбайым да өзім де мұғаліммін дейді. Сол солтүстікке көшіп барсақ бізге жұмыс табыла ма дейді. Осы сұраққа жауап берейін. Бізде біздің ауданымызда көбінесе Арық Балық деген жер бар. Ол жерде орыс мектебі. Сол жерде сол ауылда 10 үй соғылып жатыр қазіргі уақытта. Ағайындарға айтып тұрмын, қазіргі келісім бар әкімиятпен, образованиемен. Біздің ағайындарымыз келіп 30-35 шақты бала жинаса, сол жерде қазақ класын ашып, сол кезде мұғалімдер керек. Тек қана Айыртау ауданына қатысты, жалпы солтүстік өңірлерде мұғалімдерге, орта медициналық қызметкерлер деп айтамыз, жаңағы медсестралар немесе басқа да осы медициналық мамандықтарға, енді тек қана бұл ауыл шаруашылығының мамандары немесе трактористер немесе құрылысшылар керек деген сөз емес, осындай да мамандықтарға сұраныс өте жоғары. Сондықтан мынау бізде қазір еңбек министрлігінде мынау электронды еңбек биржасы деген портал бар. Биылғы жылы осы порталда осы қоныс аударушыларға толық ақпарат беретін мынау қабылдау өңірлерінде қоныс аударушылар барып жатқан өңірлердегі мынау елді мекендер туралы, облыстың паспорты дейміз, ауданның паспорты дейміз, сол ауданда не бар, қандай инфрақұрылым бар, болмаса ауылдық жерде мектеп бар ма, балабақша бар ма, жаңағы денсаулық сақтау объектілері бар ма деген сияқты толық ақпарат, ол жерде қандай жұмыс орындары бар, осы порталға кіріп жаңа айтқым келіп отқан сол жерден өз еркімен қарауына болады. Бірінші кезекте, екінші кезек мынау Шымкент қаласында жұмыспен қамту орталығы бар болса,
бар. Бүгүл қалада, аудан орталықтарында бізде жұмыспен қамту орталықтары жұмыс істейді. Сол өзінің жергілікті жері бойынша жұмыспен қамту орталығына барса, бізде бағдарлама 5 жылдан бері іске асырылып келе жатыр. Мынау солтүстік өңірлердің жұмыспен қамту органдары мен оңтүстік өңірлердің арасында жақсы байланыс орнатылған. Яғни ақпарат алмасу арқылы қай өңірге барса тиімді болады, қай жерде барса жақсы жұмыс таба алады. Және қандай жағдай жасалып жатыр, осы туралы толық ақпаратты осы жергілікті жерден жұмыспен қамту орталығына немесе жаңағы портал арқылы қарауына болады. Және қазір осы портал арқылы мынау алдын ала өтініш беруге мүмкіндік жасадық. Мынау порталға кіріп, қай өңірге барғысы келеді, жұмыс жағдайын, басқа да жағдайларын көріп, мынау онлайн сынауыңыз ұнауы мүмкін бе? Басқа бір аудан ұнауы мүмкін. Мен өзім таңдай аламын ба? Әрине таңдау керек қой. Әлде жолдаманы міндетті түрде өзіңіз бекітесіздер ме? Жоқ, сол портал. Таңдау енді бұл Қазақстанның территориясында емін еркін қозғалу, жаңа тұрғылықты жерін таңдау бұл конституция бойынша әркімнің өзінің жеке құқығы ғой. Сондықтан ол жағынан ешқандай шектеу жоқ. Енді жаңа жерін сұрақ енді біз көп көрерменді алаңдатып отырған. Жарайды, бір отбасы көшіп барды, бала-шағасы мен әйелі мұғалім болуы мүмкін, оған жұмыс табылады. Күйеу жұмыссыз делік. Бірақ ана жеңілдіктерге қызығып отыру мүмкін ғой. Барып шіркін мал санымды көбейтсе, мына егін ексем деген сияқты арзан пайызбен несие алсам деп бір ойлайды. Қанша пайызбен беріледі? Шарттар қандай? Оған да толық мүмкіндік бар. Қоныс аударған азаматтарға мына бағдарлама шеңберінде, еңбек бағдарламасында кәсіпкерлікті дамыту бағыты бойынша мына шағын несиелер қарастырылған, жаңағы 200 айлық есептік көрсеткішке дейін мемлекеттік қайтарымсыз гранттар қарастырылған. Және жалпы бағдарлама шеңберінде іске асырылатын барлық механизмдер, барлық құрылғылар қоныс аударып келе жатқан азаматтарға да қолжетімді. Яғни келгеннен кейін несиенің пайызы 6%. 6%. Қанша миллионға дейін ала алады? Бағдарлама шеңберінде 23 миллион теңгеге дейін 8000 айлық есептік көрсеткіш 23 миллион теңгеге дейін осы жеңілдетілген несие алуға мүмкіндік бар. Кепілдік бойынша жергілікті атқарушы органдардың мынау жергілікті атқарушы органдар деп мынау ауыл шаруашылығын қолдау қоры бар, даму қоры бар. Осы қорлар арқылы мынау несиелердің 85%-ға дейінгі бөлігі осы қорлар арқылы кепілдендіріледі. Яғни мысалға енді 100 мың деп айтасақ, енді условно 100 мың деп айтатын болсақ, соның 85 мыңын мемлекет кепілдендіріледі. Яғни қалған 15%-ын қолдау қоры деген сияқты болды ғой. Иә, сондай әртүрлі қаржы қорлары бар. Енді бұл жерде бір проблема бар. Шіркін әттеген ай деген. Енді көш бармас бұрын бұға дейін енді біреулер той жасайын деп кредит алып, уақытында төлей алмай әртүрлі жағдай болады. Қара тізімге кіріп кеткендер көп. Ертең ана солтүстікке көшіп барса да солардың бір шамамен 60%-дай дейді қазір. Ана кредитке іліне алмайды дейді, өйткені қара тізімде тұр ғой банкте. Дұрыс. Кезінде бас ұрынған. Кредитная история дейді ғой. Мемлекеттік грант сияқты бізде механизм бар басқаша. Мынау 580 мың теңгеге дейін берілетін, бір реттік берілетін мемлекеттік қайтарымсыз гранттар, яғни осы ақшаларды алу арқылы мынау өзінің бір жеке кішігірім ісін ашуға болады. Мысалға енді менің ойымша 580 мың теңге деген бір кішігірім кондитерлік болсын, болмаса мынау жаңағы нан пісіру сияқты бір кішігірім өзіне бір шаруашылық ашу сияқты сондай кіші бизнестің түрлерімен айналысуға жеткілікті сумма деп ойлаймын. Неге мен жаңағыдай қара тізімге кірген сала алмаймын ол сонда? Мемлекеттік грантты алуға мүмкіндік бар. Мемлекеттік гранттан бөлек жаңағы несиені айтып отырмын арзан пайызбен. Арзан пайыз алуға болады. Соң жаңа қосыла кетейін, көбінесе осы өткен жылы 52 семья келді. Оның ішінен бір отбасы ғана қалды сол несиені. Қалғандар арыны берді, кредитный историясы жаман. Жаңа айтқандай. Иә. Солай. Бұл да негізі үлкен мәселе. Дұрыстап, мысалы, белгілі бір 5 жыл аралығында жойылады деген сияқты. Немесе көшіп барғаннан кейін осынша сумаға дейін алуға мүмкіндік беріледі қара тізімдегілерге деген сияқты бір мотивацияның жолы ғой бұда. Және мысалы, жақсы айтып отыр да министрлік өкілі. Ана күшті бағдарламалар бар, платформа бар екен. Сол платформаны бірақ халық біле бермейді, тіпті халықты қойып, соны зерттеп жүрген біздің өзіміз сол мен бір жерде естіп отыр екен. Соны көбірек тарату керек. Ақпарат жетіп жатқан жоқ нәрсе. Иә, жетіп жатқан жоқ негізінде. Жеткіземіз. Мойындау керек оны. Ақпарат жетіп жатқан жоқ. Екінші мәселе анау жаңағы гранттар алу үшін, несиелер алу үшін олар алдымен мына бизнес бастау арқылы оқудан өту керек. Иә. Солай ғой жоспар бойынша. Олар оқудан өту керек. Оқудан өткеннен кейін олардың қолына сертификат береді. Сол сертификаты алу арқылы ғана грантқа ие болады. Жоқ. Олар бір ай, екі ай оқып қайта барған кезде жаңа кредитный историясы бар болса, уже бітті. Қаншама нәрселер жолда қалады. Яғни сонда бұл жердегі тетіктерді жаңаландыру керек, тетіктерді толықтыру керек. Қаншама мемлекеттік бағдарламалар бар, солай ғой, мемлекеттен берілетін. Еңбекпен қамту бар, жол картасы бар. Осы бағдарламалардың ішінде көшіп келушілерге, қоныс аударушыларға берілетін жеңілдіктерді нақтылап көрсету керек. Егер қоныс аударып келсеңіз, сіз жол картасы арқылы осыны ала аласыз.
еңбекпен қамту бағдарламасы арқылы. Одан кейін мына жалақының орташа мөлшерімен қарасаңыздар, енді ең аз осы солтүстіктерге тәуелді. Иә, сіздің мындай мотивация болса деймін. Ол онсыз ол Шымкентте жұмыс істеп жүрген мұғалім ғой. Ол көшпірді жайдан жай неге барады ол? Ол сол жерде де отырып 300 мың алып отыр, а жаққа барса 250 мың алады. Мына жаңа сен егер солтүстікке баратын болсаң, сенің жалақың анадан ең болмаса 1,5 есе жоғары болатындай болса, міне, иә, онда біраз балалар еді. Депутат ағамыз өте дұрыс айтып тұр ғой, мысалы кезінде бам қалай жұмыс істеді. Қазір Россияда бар бұл коэффициент. Мысалы Северный солтүстік облыстарына баратын болса, онда еңбек ақы коэффициент 2 есеге дейін бар. 2,5 есеге дейін бар. Сонда солтүстік өңірге қоныс аударғандарға сондай коэффициентті қолданады. Мотивация. Сол жерде мысалы мұғалімдер бар ғой. Олар не істейсің? Мысалы анағаның зарплатасы 700 мың, мына зарплатасы 100 мың деп тұрмайды ғой. Онда жағдайлар кеңістік пайда болады. Кеңістік пайда болады. Тағы бір қосатын пікір. Сол регионды қолдау үшін да, мысалы үшін жаңа айтып отқан мұғалімдеріміздің жергілікті мұғалім жаңадан келген мұғалімдер социальный пакет болу керек. Жаңа қысқа баяғыда совет өкіметі сондай болған. Электр энергиясы тегін болды. Қысқа деген көмір беретін норма менен өздерінің. Сол сияқты ауылдық коэффициенттер болатын. Ол барлығына бірдей болу керек. Әрине, жергілікті халықты да шеттетуге болмайды. Сондықтан олар кегендердің бәрін жеңіл жасай берсең, тұрғылықты елдер қойдалар бір-біріне деген жақсы. Бір ауыл толығымен тек қана бюджет саласының қызметкерлерінен тұра алмайды ғой. Иә. Өйткені енді жалақысын көтеріп қойдық делік, мейлі барлығы бар жергілікті әкімшілікке жұмысқа тұрсын. Бойынша керек мамандықтарға саны бойынша берілсе деймін де міне. Мына ауылға міне 2 мұғалім керек, мына пәннен мына ауылға 3 мұғалім керек деген сияқты. Конкурс жариялы. Ол жерде де жаңағыдай теңсіздік мәселесі пайда болады. Немесе мына барған кездегі бірінші ретті көмектің санын көбейту керек. Көшіп бардың, осынша үлкенірек сумма алдың, дальше ары қарай жұмысыңды жасап кетесің. Немесе соған лайықты контракт қою керек. Сен 3 жыл аралығында сол жерде тұрасың, немесе ең аз дегенде 5 жыл аралығында сол жерде жұмыс жасауың керек деген сияқты. Қазір қанша енді ертең барып бала жеңілдіктің бәрін алып қайтадан шықса, ол мемлекетке қайтарып беруге міндетті ма? Әрине. Қанша жыл тұру керек ол жерде? Бізде көшіп келген азаматтар мен жұмыспен қамту орталықтарының арасында әлеуметтік келісім шартқа қол қойылады. Әлеуметтік келісім шартта енді екі тараптың да негізгі міндеттері, жаңағы қандай құқықтары бар барлығы жазылады. Мынау көшіп келген азаматтар жаңа жерде 5 жыл, кемінде 5 жыл тұруға міндетті. Сосын жаңа айтып отқан оқу мәселесін, ол азаматтар көшпей тұрып өз елінде оқып алу керек. Өйткені ол жаққа барып оқып тағы да уақыт жоғалтады ғой. Сондықтан мына маған бір екі рет телефон соқты, азаматтар оқимыз десе оқуға мүмкіншілік таба алмай жүрген кісілер бар әлі біздің жақта. Соны бір мемлекет үкімет жағынан қолдау көрсетіп, жаңағы оқыту орындарында кедергісіз оқыту уақыттарын белгілеу керек. Өйткені біраз азаматтар оқи алмай жүр. Енді ол солтүстікке келіп алып тағы 2-3 ай оқимын деп жүргенде ол уақыт жоғалтады. Сондықтан ол бізге қымбат түседі. Өйткені ол кісілерді күтіп бағу керек қой. Осы мәселені де қарастыру керек. Иә. Енді солтүстіктен келіп отырсыз ғой, біз енді арасында бір жаңалықтардан көргеніміз болмаса, мен өзім де сіздің ауданыңызға барып көрмеппін. Аудан, ауылдардың жағдайы қалай өзі қазір? Қазақ мектептер көп пе жабылып жатқан? Осы демалыста барып білейік. Қазіргі уақытта біздің аудан жағдайы жақсы деп ойлаймын. Адам саны қанша сіздерде? Аудан бойынша 38 мың. Өзі кішкентай ауылда 38 мың. Ең кішкентай енді 100 отбасы тұрады. Біздің ауылдарда, кішкентай ауылдарда 30-35 мың халық. Иә, мен бардым, 35 мың халық. Бізде тығыз ғой. 500 адам, 600 адам. Сондықтан айтып отырмын, біздің ауылдың әкімі сіздердің аудандарыңызды ойнатып басқарады. Сондықтан сіз апару керек біздің ауылдың азаматтарын. Дұрыс айтасыз. Дұрыс айтасыз, енді айта берсек проблема көп. Хабардың басында айтқандай, бір жылдың ішінде 1600 отбасы көшіп барды. Қалай жандандырамыз енді? Қысқаша бір-бір пікір ойымызды айтайықшы. Іште жүрген ой шіркін. Құдай берген мырза да айтты өз ұсыныстарың. Бүгіннен бастап біраз 30 азаматты өзімен ертіп барар едім деген сияқты. Яғни бұл бағдарлама өте маңызды. Мемлекеттік стратегиялық бағдарлама. Бұл жаңағы 5 жылдың ішінде белгілі тәжірибе жинақталды. Мысалы соңғы 2 жылдан бері мысалы солтүстік Қазақстан облысында үй сала бастады, баспана тұрғыза бастады. Оның да кемшіліктері ашықталып жатыр. Ары қарай енді бұл жүйеге көшеді. Сондықтан бұл бағдарламаны жалғастыру керек. Бірақ іске асыру тетіктерін жетілдіру керек. Іске асыру тетіктерін жетілдіру керек. Екінші үлкен мәселе кадр мәселесі. Сонда қазір мысалы Еңбек министрлігінің бір ғана өкілі отыр жұмыспен қамту. Бірақ ол көшіп қонушыларды жауаптанбайды. Оның функциясы басқа, бірақ соған жауаптандырып қойған қосымша. Оның құқығы жоқ, мәртебесі жоқ. Ол мысалы егер сол қоныстанушыларға жауап беретін маманның мәртебесі болса, аудан әкімі де мәселе қоя алатын, ауыл әкіміне мәселе қоя алатын,
Мысалы, сонда деңгейде болса, мәртебесі жоғары болса, онда оны тыңдайды. Мысалы, Еңбек министрлігінің бұған адам капиталы жетіспейді. Солай ғой, сіздерде маман жоқ қой ол жерде. Осы мәселені жетілдіру керек. Яғни тетіктер деп отырғанбыз осы. Дұрыс айтасың. WhatsApp әлеуметтік желісінде шығарып қойыңыздаршы. Сәлеметсіз бе дейді. Күйеу масанадан осы бағдарламамен келген, енді қазіргі жағдайда басқа ауданға көшуге бола ма? Үй ауыстыруға бола ма дейді. Солтүстік Қазақстан облысы Мамлют ауданы дейді. Мінкесер ауылы дейді. Бұл сол өңірлердің ішінде үй ауыстыруға бола ма деген сияқты сұрақ қой, қателеспесем. Бір ауданнан екінші ауданға көшуге бола ма дейді. Ішкі көші-қон. Ішкі көші-қон. Енді мұндай жағдайда қалай болады? Ауданнан ауданға көшуге ешқандай бағдарлама шеңберінде кедергі жоқ. Көшіп қонуға мүмкіндік бар. Үй ауыстыруға бола ма деген жағдай. Бұл жерде енді үй мәселесі қалай шешілгеніне байланысты ғой. Егер жаңағы мемлекеттің тарапынан жергілікті атқарушы органдардан жалға беріп, арендаға берілген үйлер болатын болса, енді ол қазіргі ол жаңағы елді мекендегі немесе аудандағы жағдайды қарау керек. Ол үйді ауыстырған уақытта басқа бір арендаға алатын үй беретін мүмкіндік бар ма, жоқ па? Немесе басқа үйге өз еріктерімен мысалға жаңағы сатып алады ма, басқа жалға алады ма, алып басқа үйге тұратын жағдайды қарастырып жатыр ма? Бұл жерде жеке жағдайлардың барлығын енді бөлек отырып қарастырмаса бір жолы айту қиын деп ойлаймын. Енді квота бар ма деген? Уақытымыз сәмендалып қалды. Біраз мәселе көтердік енді десейдің құлақ болса. Мен бір мәселе айтайын. Бұл мәселені жүзеге асыру. Бір сөз бер маған, уақыт өтіп кетті. Бетбұрыс керек. Бетбұрыс керек. Иә. Баяғы Совет үкіметі соғыстан кейін қайта құрылған кезде 50 мыңдық армия құралған басшылардан оны арнайы оқытып, елді мекендерге, ауылдарға, заводтарға жіберіп, экономиканы басқарған. Бізге сондай адами факторды біз қайта қарауымыз керек. Осы мәселеде бетбұрыс керек. Сіздің осы сөзіңізбен аяқтайық хабарымызды. Аман тұрыңыз көрші.